Азамат, мен қысылып отырмын, өйткені бізге тек көрермендер ғана емес, мына өзіміздің жұмыс жасайтын камерамыз, тағы бір фотокамера қарап отыр. Қысылатын ештеңе жоқ енді. Бұл да, бірақ енді шынымен де солай, нағыз кәсіби фотографтың фотоаппараты саған қарап тұрса, қалай қысылмайсың. Әрине, қадірлі көрермендер, бүгін бізде қонақ бар. Қаламызға, өңірімізге, батыс өңіріне белгілі кәсіби фотограф. Кім? Бізде Хамид Адай. Қош келдің. Рахмет. Қош келдің. Көңіліңіз қалай? Жақсы, Аллаға шүкір. Жалпы, ұйқы қанды ма? Болады шүкір. Болады шүкір деген соған қарағанда қанбаған шығар, иә? Ерте тұрғыз болып, мазаңызды алған сияқтымыз. Ендеше бізде көп созбай, сұхбатымызға көшейік. Хамид Адай деген десе, шыны керек, қазір кезілгенің қол жетпейтін өзінің бөлек студиясы бар, атын қалыптастырған қаламыздағы бір саусақпен санарлық бір үш фотограф болса, соның үштікке енетін бүгінгі таңдағы белгілі фотографтардың бірісің. Хамид, осы кәсібіңді ең алғаш қалай бастадың? Ең әуелі балалық кезден арманың болды ма? Ұстазың кім дегенде? Балалық кезден арман болды. Ауылда жүргенде бұрын пленкамен түсірілетін. Жаңа қараңғы бөлменің ішіне суретті шығарып отырады ағаларымыз. Өзім туған ағам болды, Әділжан деген. Сол жігіт осы суретпен айналысты басында. Содан кейін осы Ақтөбеге келдім. Ақтөбеге келіп, Ардақ Төлес деген өзім бауырым бар. Осы жақтан мықты фотограф болды. Ол кезінде қазір саласы басқаға кетті де. Ауысып кетті саласы. Сол жігіттен үйреніп шыққан жайым бар. Жалпы қанша уақыт болды бұл іспен айналысатыныңызға? Мен 2005 жылы бастадым. Өзі белгілі 12 жылға кетіп бара жатыр. Енді өз мамандығыңыздың хас шебері болдым дейсіз ғой, жайлап? Шүкір болады. Жалпы енді ең сіздің былайша айтқанда қасыңыздағы жандай досыңыз бұл сіздің фотоаппаратыңыз, иә? 12 жылда неше рет фотоаппарат ауыстырдыңыз? 12 жылда 3 рет ауыстырдым болды. Достыққа берік екенсіз ғой, иә? Енді осы өзіңіздің үнемі жұмыс жасайтын достарыңыз туралы айтып кетсеңіз, алғашқы фотоаппаратыңыз қандай болды? Енді айттыңыз ауылдағы жаңағы фотопленкалар дедіңіз, содан кейін. Күнге түсе, күйіп кетеді, ағып кетеді деп тұрған. Ең алғашқы фотоаппаратым ол Samsung болды, кішкентай ғана. Оның өзі маған ойда бақыт, байлық берді, жасыратын жоқ. Екінші фотоаппаратым ол 300 мың теңгеге Nikon фотоаппарат болды, кішкентай ғана. Ол тоже жақсы аппарат болды. Үшінші фотоаппарат қазір осы Nikon, ауыстым Nikon-ге. Орындары Samsung болды, Canon болды, содан кейін осы қазір Nikon-мен жұмыс жасадым. Енді сіздің профессионалды фотограф ретінде таңдауыңыз Nikon-ға түскен екен, иә? Бұл Canon-нан, Samsung-тан ерекшеліктері неде? Бұның ерекшелігі енді сапасына байланысты адам. Содан кейін бұл енді тап осы Nikon-ға барып, Nikon-ды алам деп барғанын ешқандай нем жоқ, ниетім болған жоқ. Магазинге барған кезде ғана көзіме түсті да, ең осы Ақтөбедегі бірінші болып алған шығармаз аппаратты. Мен мұның бағасын тұрауға қорқып отырмын, өйткені сіздің екінші фотоаппаратыңыз 300 мыңдай тұрған болады. Оның бағасы 1 800 000-ге шықты. 1 800 000-ге. Мен оның орнына темір тұлпар мініп алмаймын ба? Бірақ әрине әр нәрсенің өзінің орны бар шығармашылық адам үшін. Жалпы өзіңде осындай аппарат болғасын, оның сапалы болғаны дұрыс шығар, иә? Әрине. Хамид, ең алғашқы түсірген фотосуреттерің қазіргімен салыстырғанда қалай айырмашылық жермен көктей шығар? Жермен көктей деп айта аламыз. 2005-2006 жылылардағы Хамид пен қазіргі Хамид Адайдың айырмашылығы. Өсу бар шығар? Иә, шүкір, қазір бәрі 2005-2006 жылдары өткен үсті қазір жастар ондай болған жоқ ол кезде. Суретке түсу деген ол кезде тек қана... Отсада сирек. Иә, сирек болды. Қазіргі жастардың нелері басқаша болып келеді. Той басталмай жатып, алдын ала фотосессия жасатады. Love story дейді жаңағыдай. 2-3 жерге барып суретке түседі, оның бәрін тойда көрсетеді, соның бәрі қазіргі заманның
Талабы өзгерді. Ал 2005, 2006, 2007, 2008 ол кездерде ешқандай ондай болған жоқ. Өзімде тойым болған кезде мен даже фотограф болған жоқ тойымда жасыратын жоқ. Неге? Етік жоқ, етікші болдыңыз ба? Әлгінге шейін идея бір портрет жоқ, ешқандай суреттеген ұстамайыз. Міне жақсы сұрақ, менде жақсы сұрақ тұрғанда отыр. Үйдегі жандарды қаншалықты суретке түсіресіз? Әлде ой шаршап тұрмын деп қолыңызды бір сілтей саласыз ба? Олай болмайды, бірақ өзім жолдасым ондай суретті жақсы көрмейді өте. Түспейді. Хамит, енді қазіргі таңда кезілген адамның қолында ұялы телефон бар. Сондықтан сендер секілді біз енді кәсіби фотограф емеспіз, бірақ бізде өзімізше арасында фотоға түсіп қоямыз. Көбіне қазір селфилетеп дейді селфи... Өте ыңғайлы позиция дейсің. Иә, енді зиян деп жатыр қазіргі таңда қандар, ал сенің өзің қаншалықты болса селфи жасайсың? Селфиді... Әлде, мынандай нағыз фотографтардың құралы тұрғанда ұялы телефондарды менсінбейтін шығарсың? Біз селфиді енді көп пайдаланбаймыз, өйткені. Жүретін жеріміз той болғаннан кейін арасында-арасында кішкені пайдаланып қоямыз, ал бұлай телефонды көп ұстамаймыз. Тек интернетке сондай пайдаланбаса, қалған жағын суретке түсу телефонды ұстамаймыз. Жалпы енді көп жандардың бұндай арнайы әдемі суретке түсіретін құралдары жоқ. Қолдарында бар болғаны телефон. Жалпы кейбір кезде өзімізде суретке түскіміз келіп кетеді. Сонда кезде қарапайым көрермендерге бір кәсіби маман ретінде кеңес беріп кетсеңіз. Мысалы, әдемі ракурстар, қалай суретке түсу керек. Мүмкін мен жерде орнымнан тұрып, мүмкін сіз маған айтарсыз қалай түсу керек екендігін. Өйткені біз көп жерде біле бермейміз, қалай суретке әдемі түсу керек екендігін. Бір кеңес айтып кетсеңіз біздің көрермендерімізге. Көп адамдар суретке түсе білмейді. Оның бәрін алдын ала оқытып аламыз. Фотосессия басталмай тұрып, бір жарты сағат уақытын бөліп соған. Жаңағы қалыңдықтармен сөйлесем. Сізге қандай ракурсын айтып, қалай тұрғанда қаяның ыңғайлы болады сізге. Соның бәрін үйретіп сұрап аламыз. Содан кейін сол ыңғайына қарап өзі жұмыс жасай береміз. Ал қарапайым адамдарға қандай кеңес айтар едің? Мысалы, мен осылай отырмын, иә? Сіз мені суретке түсіріңіз. Қалай отыруым керек мен әдемі суретке түсу үшін? Бір қырымен отыруым керек пе, әлде қолымды қалай қоюым керек? Жаныңызбен отырып, жақсы бір қолыңызды әдемілеп қойып, осыдан әдемі сурет шығады деп ойлаймын. Жарайды. Саған жарайды. Бағанадан бері. Қазір мына жерде отырып, аяқ астынан сізді суретке түсіру. Жалпы Азамат мені суретке түсіріп көрген болатын. Менің ойымша сәтсіз фотолар шыққан сияқты, сондықтан сізден кеңес алып отқан жайымыз. Енді студияға сол кәсіби фотограф келгеннен кейін сөйтіп өзгеріп кетесің. Мен сізді жақсы фотосессияға шақырамын. Рахмет. Жалпы менде жаңа бір идея туындап отыр. Сіз өзіңіз айтып кеттіңіз, көп адамдар суретке түсе алмайды. Ал осы адамдарды суретке түсіріп, жаңа өзіңіз айтқан жарты сағат бұрын суретке түсіріп әңгіме жүргіземіз деп. Дегенмен мысалы арнайы сабақтар өткізіп көрген жоқсыз ба? Осылай екі үш адамды жинап, мысалы бір топ болады суретке түсіріп, өмірде оларға пайдасы кетер? Ондай жағдай кездесіп көрген жоқ әлгінде шеменде. Бірақ дегенмен кездесетін шығар деп үміттенесіз. Алдағы уақытта міндетті түрде. Хамит, негізінен сен тойдан бұрын ең әуелі өзіңнің студияң бар. Студияң жұмыс жасап жатыр. Енді өзіңнен кейінгі ізбасарларыңда бар нағыз фотограф қандай болу керек? Экранның ар жағындағы болашақ кәсіби фотографтарда бар кішкентай балаларымыз. Әлгінге шейін жасыратын жоқ, шәкірт тәрбиелеп көрген жоқ біз студияда, оны сурет жөнінде. Сондықтан алдағы уақытта енді уақыт болып жатса әрине тәрбиелейтін ойымыз бар. Бірақ ең әуелі фотографқа не керек? Мысалы, ақынға ең әуелі өзінің әдебиетті меңгергені болса. Енді фотографқа жақсы ойлар керек, фантазия керек, қаншама оңай нәрсе емес. Қолына фотоаппарат ұстап алып. Үнемізденісте болу керек. Қарайсың, жан жаққа алып, не істеп шығасың. Қаншама мықты-мықты фотографтар бар, мысалы шетелдеріміз. Солардың жұмыстарын интернет арқылы қарап, сондайлардан сабақ алатын.
Жалпы енді 12 жылдай болып қалған осы мамандықта жүргеніңізге. Енді сіз шығармашылық адамыз, мысалы, кейбірде болады тоқырау кезеңі болады, иә? Творческий кризис дейді, былайша айтқанда. Шығармашылық шабыт бітіп қалады. Сол кезде шабытты қайдан аласыз? Бір жаққа кетіп қаласыз ба, басыңыз ауған жаққа шабыт іздеп? Ол енді айтуым орынды сұрақ. Осы бұйырса, осы жұмысымды Москваға барып, жаңартып оқып келем деген ойымда жүр. Алла қаласа, ол енді күзге жақын бұйырса. Барып, арнайы осы жұмыстың дипломын алдым деп. Ертең күні жасыратын жоқ, бұдан басқа жұмысым жоқ. Тек қана бір жұмыс. Өміріңізді бұдан жалпы осы фотосуреттерден, фотоаппараттан басқа мамандықты елестете алмайсыз, иә? Елестете жасада алмаймын ешқандай. Қабылдамайсыз? Жоқ, ешқандай. Тек осы ойым осы фотоаппаратта. Жасыратын жоқ, кей кезде семьямды да ұмытып кетемін. Кешіріңіз, ыңғайсыз бар, бірақ дегенмен түнде ұйықтағанда фотоаппаратыңыз қай жерде тұрады? Енді арнай өзінің сумкалары бар ғой, сияқты тұрады. Міне, Хамид, бүгін біздің студияға келдің. Алдағы уақытта өзіңнің уәдең бойынша сенің студияңа орайық. Біздің студиямызға келіп, келелі сұхбат жүргізгеніңізге, сізге рахмет, шығармашылық табыстар тілейміз сіздерге. Сіз тек қана биіктен көріне беріңіз. Хамид Адай деп сіздің есіміңізді тек біздің елде емес, өзге елдің де әдемі-әдемі журналдарынан көрейік. Сізге тек творчестволық шабыт тілейміз. Әрқашан шабытыңыз сарқылмасын. Қымбатты көрермендер, біз қонағымызбен қоштасқанымызбен, өзіңізбен қоштаспаймыз. Әдеттегідей жарнама, жарнамадан кейін жаңалықтар топтамасы қайта жүздесетін боламыз. Сондықтан біздің арнадан алыстамаңыздар.